Еліміздің мұнайгаз саласында заңбұзушылық анықталған жоқ. Ауқымды тексеріс жүргізген бас прокуратура осындай мәлімдеме жасады. Негізі мұнайгаз саласына ревизия жүргізуге мәжілісмен Павел Казанцевтің депутаттық сауалы себеп болған еді. Онда ол қаралтын экспортындағы монополия, жемқорлық пен заңсыз келісімдер және салықтан жалтару жайлы айтқан болатын. Тіпті батыс басындарының осы туралы жазған мақалаларында мысалға алған еді. Содан бері бас прокуратура қаржы және энергетика министрлігімен бірігіп Қазмұнайгаз ұлттық компаниясымен ірекен орындарында тексер жүргізді. Сөйтіп оның қорытындысын мәжілістің экономикалық реформа және өңірлік даму комитетінің отырысында жариялады. Бірлескен тексеру нәтижелері көрсетілген фактілердің шындыққа сәйкес келмейтіндігін және нақты дәлелдерге негізделмегендігін көрсетті. Мұнайгаз тектерінің операцияларына қатысты заң бұзушылықтар анықталған жоқ.